Қазір сіздермен мына берілген теңдікті дәлелдейтін боламыз. Олай болса, бірінші теңдіктің сол жағынан бастайық. Онда мен бұны бірінші былай тангенс деп жазайын. Тангенс, арктангенс, бір бөлінген түбірдің астындағы екі қосылған арксинус, бір бөлінген түбірдің астындағы екі. Осы неге тең болады екен? Бірінші осының мәнін есептейік. Бұны есептеу үшін біз тангенс альфа плюс бетаның формуласын қолданайық. Яғни ол тангенс, арктангенс, bir bölünge tübirden aslında 2 kosulgan tangens kelesi arc sinus bir bölünge tübirden aslında 2 al endi bunun bölümüne geletin bolsak bunun bölümünde bir azaytılgan tangens arc tangens bir bölünge tübirden aslında 2 kelesi köbeytilgen tangens odan keyin arc sinus bir bölünge tübirden aslında 2 degen şar eken. Сонымен тангенс, арктангенстің біз мәнін білеміз, ол бір бөлінген түбір асты 2 екендігі шығады. Бұдан міне бір бөлі түбірдің астындағы 2 деген шықты. Ал енді келесі тангенсті біз қалай синус арқылы өрнектесек болады? Соны біз мында жазып кетейік. Жалпы тангенс альфа деп отырғанымыз, бұл синус альфа бөлінген косинус альфа ғой. Сонымен алымында синус альфа тұра берсін, ал бөліміндегі косинус альфаны мен 1 азайтылған синус квадрат альфа ретінде жаза аламын. Сонда тангенс арксинус деген мен осылай жазатын болсам, альфаның орнына қазір арксинусты қойсақ, сонда бұдан бізде не шығады екен? Бір бөлінген, міне қосылған, бір бөлінген түбірдің астындағы 2, ал бөлшектің бөлімінде не екен? Түбірдің астындағы 1 азайтылған синус квадрат альфа дейді. Яғни синус квадрат арксинус 1 бөлі түбір асты 2 дегеніміз, яғни 2-ден 1-ді азайтамыз. Ал бұның бөліміне келетін болсақ, 1 азайтылған тангенс арктангенстің мәні міне 1 бөлінген түбірдің астындағы 2. Ал енді тангенс арксинустың орнына мен қазір нені жазам? Тура осылай мына жерде жазып қояйын. Міне тангенс арк синус түбір асты 2-ден 1 деп отырғанымыз бұл неге тең екен? Түбір асты 2-ден 1 бөлінген түбірдің астындағы 1 азайтылған осы түбір асты 2-ден 1-дің квадраты, яғни 2-ден 1 шығады екен. Сонда көбейтілген мында жазайық, түбір асты 2-ден 1 бөлінген түбірдің астындағы 1 азайту 2-ден 1. Сонымен бұдан нені байқаймыз? 1 бөлінген түбір асты 2 мен мынау қысқарады екен, 1 бөлі түбір асты 2 мен мынау қысқарады екен. Сонда бізде тек қана түбірдің астындағы 2 қосылған 1 бөлінген 1 азайту 1 бөлінген түбір астындағы 2 деген шықты. Ал енді қазір біз бұны ықшамдайтын болсақ, бұдан бізде не шығады екен? Ортақ бөлімге келтіретін болсақ, бұдан көріп тұрғанымыздай қазір мынаны өшірейін астын. Мына жері бізге керек емес. Сонымен ортақ бөлімге келтірейік бұны. Сонда біз қазір мына жазылған өрнекті өрнектедік. Өрнектің мәнін таптық. Бұл тең 1 қосылған түбірдің астындағы 2 бөлінген келесі ортақ бөлімге келтіретін болсақ, түбірдің астындағы 2 азайтылған 1 екен бөлімінде. Жалпы бұның барлығын мен альфа деп белгілеп алсам, сонда тангенс альфаның мәні мынаған тең екен. 1 қосылған түбірдің астындағы 2, түбір асты 2 азайтылған 1. Ал енді біз осыдан альфа деген бұрышты өрнектейтін болсақ, сонда альфа тең арктангенс 1 қосылған түбірдің астындағы 2, түбір асты 2 азайтылған 1 деген шықты. Сонымен көріп отырғандарыңыздай альфа деп белгілеп алған бұрышымыз арктангенс 1 қосылған түбір асты 2 бөлінген түбір асты 2 минус 1-ге тең екендігін дәлелдедік. Сонымен осы жерден дәлелдеуімізді аяқтадық.